20-шы ғасыр басындағы алаш ұранды немесе ояну дәуіріндегі әдебиетті айтқан кезеңде діни ағартушылық бағытты біз ерекше атап көрсетеміз. Біріншіден халықтың сан ғасырлық діни қасиетін сақтау, орыстандыру, ұлтсыздандыру деген сияқты миссионерлік саясатқа деген қарсылық еді. Өйткені бұл әр жақта құнарлы өзек арна шығыс классикалық әдебиеті, соның ішінде қисса дастандар. Ал қисса дастандардың басты өзегі түптеп келген кезеңде ислам құндылықтарын, мұсылман дінінің жалпы имандылық шарттарын сақтаудан туындап жатқан жағдайлар бар. Алаш қалам қайраткерлері осы алаш автономиясы, алаш орда үкіметі, одан бөлек алаш партиясының бағдарламасында осы зайырлы мемлекеттік ұстанымда болды. Соның ішінде дінді рухани кемелділіктің, рухани өркендеудің басты тіні деп білді. Мәселен, мәшһүр Жүсіп Көпейұлы туысқан бауырларға бір насихат дейді. Яғни осы діни қасиеттерді сақтау, Әлихан Бөкейхан Рамазан айы жақындау тақырыпты, жер жұмысына дін жұмысын қыстырмалау, мұсылман саясаты мақалалары, немесе Міржақып Дулатұлының мүфти сайлау, Байбатыр Ержанұлының біздің жайлар, айталық бұдан бөлек Жұмағали Тілеуұлының жалпы мұсылман съезі, одан бөлек мына алаш қайраткерлері бірігіп жазылған Шора Ислам сипатындағы мақалалардан нені аңғарамыз? Бұлардың бәрінде қазақ халқының діни наным сенімі, ислам құндылықтарын сақтау, айталық сол негізде зайырлы өркениетті білім алу мәселелері көтерілді. Ал ең бастысы Ресей империясы тарапынан жүргізіліп жатқан осы миссионерлік саясатқа, дінсіздендіру саясатына, ұлтсыздандыру саясатына деген кәдімгідей халықтың бір рух қарсылығын айқын аңғарамыз. Яғни біздің 20-шы ғасыр басындағы ұлт әдебиеті түптеп келген кезеңде ұлтты құтқару, ұлттың азаттығы, жалпы ұлттық идея мен ұлттық идеологияны ұйыстырған болат өзек болды.